Мен жастарға сенемін. Алматыда осындай атаумен оқушылар арасында республикалық айтыс өтті. Жыр додасына аймақтық сайыстардан іріктеліп алынған 20 жас ақын қатысты. 10 жұп болып айтысқандар жастар жайлы жырлауға келгенде алдыларына жан салмады. Биыл жыр додасында еліміздің қай өңірі белсенді. Жас ақындардың дайындығы қандай? Суырып салма өнерді тамашалап рухани байып келген әріптесім Жадыра Омаржан тарқатады. Алашатын ұран қылған, азаттығын жүрән қылған республикалық оқушылар айтысы бұйыл Алматыда осымен 6-шы мәрте өткізіліп отыр. Атадан қалған өнерді дәріптеген жарыстың дәл Абай атындағы дарынды балаларға арналған мектеп интернатында өтуі дәстүрге айналған. Ал өнер додасына қатысып бақ сынаған ақындар еліміздің түкпір-түкпірінен атап айтқанда 8 облыс пен 3 республикалық маңызы бар қаладан келген. Жыл сайын қатысушылардың саны да айтыстың деңгейі де артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Айтыстағы дәстүр бойынша барлығы да қарсыласын қапы қалдырып оза шабуға тырысты. Жігер берген біздерге сөз қалған мағжан бабамнан мен жастарға сенемін. Айтысты өткізудегі басты мақсат ұлттық өнерді ұлықтау, жастардың бойында патриоттық сезімді қалыптастыру. Биыл жыр додасының бәсін арттыру үшін жүлде қоры екі еселеніп отыр. Жүйріктердің ішінен жорта шыққан тұлпарлар қомақты қаржыны қанжығаға байлайды. Жүлделі орынға ілікпегендер де құр қол қайтпайды дейді ұйымдастырушылар. Бұл жолы айтысқа елімізге белгілі айтақын Бұлғақов, Ринат Зайытов сынды айтыскерлер төрелік етті. Оқушылардың енді айтысқа бейімделуі бізді қуантады. Өйткені болашақ жастардікі десек, кешегі арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деген мағжан аталарының сенімін, солардың аманатын ақтайтын, алаш арыстарының осы ұрпаққа артқан үмітін, сенімін ақтайтын жастар осы бүгінгі мектеп қабырғасында жүрген оқушылар. Ал осылардың киелі өнерге, атамұра, ақсүйек өнерге бет бұруы әрине бізді қуантады. Шын жүректің шабысы шыңдалатын додада жас ақындар жақсы өнер көрсетті. Бастысы атамұра өнердің ұмытылмай келе жатқаны қуантады. Жадыра Омаржан, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.